Номері үшінші дәріс. Тақырыбы. SQL Server Management Studio ортасы мәліметтер қорын құру. Жоспары. Бірінші. Microsoft SQL Server тарихы, оның нұсқасы және жүйелік талаптары. Екінші. Деректер файлын құру. Үшінші. T-SQL тілі командасы көмегімен мәліметтер қорын басқару. Microsoft SQL Server тарихы, оның нұсқасы және жүйелік талаптары. SQL Server тобының негізі болып, SQL сұраныстар тілі болады. Бұл тіл 1970 жылдың басында IBM компаниясы құрды. Бастапқыда ол SEQUEL Structured English Query Language деп аталды. SQL серверде қолданылатын SQL тілінің негізі ретінде T-SQL, TransactSQL тілі жатады. 80-ші жылдың басында IBM фирмасы сол кездегі оның бөлімшелері Microsoft және Sybase IBM OS жарты операциялық жүйесі үшін SQL Server 1.0 нұсқасы деп аталатын желілік мәліметтер қорын басқару жүйесінің алғашқы нұсқасын құрды. Одан кейін осы операциялық жүйе үшін тағы 3 нұсқа шығарылды. 80-ші жылдың ортасында Microsoft пен Sybase компаниялары IBM фирмасынан бөлінді және Microsoft өзінің Windows тобы операциялық жүйесімен жұмыс істей бастады. Және де Sybase компаниясымен бірге SQL серверді жетілдіре бастады. 90-шы жылдың ортасында 1995 жылы Microsoft Windows NT операциялық жүйесін құрды. Және де Sybase компаниясымен бірге Windows 4.1 нұсқасы үшін алғашқы нұсқа SQL серверді шығарды. Бұдан кейін Sybase Microsoft-пен қатынасын тоқтатты. Microsoft өзінің Microsoft SQL Server 6.0 нұсқасын құрды. Бұл нұсқа Windows NT 95 және 98 операциялық жүйесіне арналды. 1999 жылы Microsoft SQL Server 7.0 нұсқасы шықты. Бұл сол кездегі ең әйгілі серверлік мәліметтер қорын басқару жүйесі болды. 2000 жылы 8-ші нұсқасы Microsoft SQL Server 2000 шықты. 2005 жылы Net жаңа технологиясына негізделген сервердің жаңа нұсқасы шықты. Ол 2008 жылы оның жетілдірілген нұсқасы Microsoft SQL Server 2008 шықты. 2012 жылдың наурыз айында Microsoft өзінің SQL Server 2012 реляциялық деректер қорының жаңа нұсқасын ұсынды. Microsoft SQL Server 2012 DWH Data Warehouse деректер қоймасын құру тұжырымдамасын толығымен қолдайды. Оның базасында үлкен деректер қоры сақталатын жүйені өрістетуге болады. Бұл ретте DWH құрылым компанияда OLAP па немесе OLTP ма қай талдау бизнес процестері басым орын алатынын есепке ала отырып қалыптасады. Бұл жүктеменің күрт өсуі жағдайында жүйе оған жүктелген міндеттерді оңай шеше алу үшін қажет. Деректер файлын құру. Деректер файлын құру үшін MS SQL Management Studio ортасы қолданылады. Жаңа мәліметтер қорын T-SQL тілінің стандартты командасын қолданып құруға болады. Жаңа мәліметтер қорын құру үшін Master мәліметтер қоры екпінді қыламыз. Оны құралдар панелінен мәліметтер қорының ашылмалы тізімінен таңдау. Немесе жаңа сұраныстың салымындағы Use Master командасын теру арқылы істеуге болады. T-SQL тілінің барлық командасы жаңа сұраныстың салымында теріледі. Құралдар панелінде жаңа сұраныс жасау үшін New Query батырмасын басу керек. Құралдар панелінде T-SQL тілінің командасын орындау үшін Execute батырмасын басу керек, немесе жаңа сұраныс салымында Go командасын теру керек. Microsoft SQL серверде мәлімет қоры екі бөліктен тұрады.
Біріншісі деректер файлы. Барлық кестелер мен сұраныстар орналасқан MDF кеңеймесі бар файл. Екінші транзакция журналының файлы. Мәліметтер қоры барлық іс-әрекетті тіркелетін журналдан тұратын LDF кеңеймесі бар файл. Бұл файл мәлімет қоры істен шыққан кезде оны қалпына келтіру үшін арналған. Жаңа деректер файлын құру үшін Great Database командасы қолданылады. Оның келесі синтаксисі бар. Ол мына жерде көрсетілген. Мұнда MK аты құрылатын мәліметтер қоры атауы, логикалық аты мәліметтер қоры деректері файлының логикалық атауын анықтайды. Онымен деректер файлына жүгіну жүреді. Файл аты деректер файлының толық жолын анықтайды. Ал өлшемі деректер файлының мегабайттағы алғашқы өлшемі, макс өлшемі. Деректер файлының мегабайттағы максималды өлшемі, қадам. Деректер файлының не мегабайттағы, не пайыздағы өсу қадамы. Log-on бөліміндегі параметрлер Great Database бөліміндегі параметрлермен ұқсас. Бірақ та олар транзакция журналының параметрлерін анықтайды. Мысалы, D дискісінде Students MDF файлында орналасқан Students мәліметтер қорын құру керек. Деректер файлының алғашқы өлшемі 1 мегабайт, максималды өлшемі 100 мегабайт және өсу қадамы 1 мегабайт. Бұл мәліметтер қорының транзакция журналының файлының аты Students log және D жағындағы students.ldf файлында орналасқан. Бұл файлдың алғашқы өлшемі 1 мегабайт, максималды өлшемі 100 мегабайт және өсу қадамы 1 мегабайтқа тең. Бұны құру синтаксисі мына жерде мынада көрсетілген. Үшінші T-SQL тілі командасы көмегімен мәліметтер қорын басқару. Мәліметтер қоры мен T-SQL сұраныстар тілінде келесі әрекеттер болуы мүмкін. Бірінші, мәліметтер қоры туралы мәліметтерді көрсету. Ол мына командамен орындалады. Мәліметтер қорының параметрлерін өзгерту. Ол мына жерде келтірілген. Жаңа файлдарды қосу. Мәліметтер қорына кіретін файлдардың атын өзгерту, файлдарды жою. Оның синтаксистері мына жерде жазылған. Мұнда add файл файлды қосады, remove файл жояды, ал modify файл бөлімі файл параметрлерін өзгертеді. Барлық мәліметтер қорын шығу. Ол мына оның жазу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Мәліметтер қорының нақты файлын шығу. Бұл команданың синтаксисі мына жерде көрсетілген. Мәліметтер қорының атын өзгерту. Синтаксисі келтірілген. Мәліметтер қорын жою, drop database және мәліметтер қоры аты параметрі. Жоғарыда аталған командалар келесі параметрлерді пайдаланады. MK аты іс-әрекет жүргізіліп жатқан мәліметтер қоры аты. Параметр өзгеретін параметр. Мән өзгеретін параметрдің жаңа аты. Параметрлер Great Database командасында қолданылатын параметрлерге ұқсас мәліметтер қоры файлының параметрлері. Файлдың логикалық аты. Мәліметтер қорына кіретін файлдың логикалық аты. MK жаңа аты, мәліметтер қорының жаңа аты. Қалай келе осы дәрісте Microsoft SQL Server мәліметтер қорын басқару жүйесінің қысқаша тарихы айтылды. Сондай ақ SQL Server Management Studio ортасында мәліметтер қорына қолданылатын командалар туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.